Түркістан облысы Төлебе ауданы тіршілігі қайнаған өңір. Аймақта 13 ауылдық округ бар, онда 120 мыңнан астам халық тұрады. Өңірде өндіріс саласы қарқынды дамып келеді. Өткен жылдың өзінде 106.4 миллиард теңгеге өнім өндірген. Тұрғындардың дені ауыл шаруашылығымен айналысады. Шаруалар былтыр 50 миллиард теңгенің тауарын саудаға шығарды. Қолайлы жағдай жасалса, кәсіпкерлікте дамы түсет, ол үшін инфрақұрылымға назар аудару маңызды міндет. Бүгінде аймақта 55 елді мекеннің 54-і орталықтандырылған, ауызсу мен қамтылды. Биыл жаңа күш елді мекеніне ауызсу құбыры жүргізілді. Қазір соңғы пысықтау жұмыстары жүріп жатыр. Осылайша бірер аптада аудан халқы 100% ауызсу мен қамтылады. Сонда аудандағы жол сапасы да жақсарып келеді. Былтыр ауыл ел бесігі жобасы аясында 29 көше орташа жөндеуден өтті. Аймақтағы асфальт төселген жолдардың ұзындығы 614 шақырымнан асқан. Ал биыл тұрғындарды бірнеше жылдан бері әбігерге салған көпір құрылысы аяқталды. Олай дейтініміз, өзен арнасынан сәл асса Түркістан облысы Қаратөбе ауылдық округінің тұрғындары үшін көлік қозғалысы тоқтайтын. Себебі Қаратөбе мен Қостөбе ауылын тұрғындар жасаған өткел ғана жалғайтын еді. Бірақ ол көлік тұрмақ адамдарға да қауіпті болған. Қазір бұл мәселе шешімін тапты. Жаңа көпір ел игілігіне берілді. Қаратөбе ауылдық округі тұрғындары көпірдің тапсырылуын көп күтті. 2018 жылы тұрғындардың өтінішіне сай көпір құрылысы басталды. Алайда мердігер мекеме жұмысы орта жолдан дасап кеткен. Құрылысы аяқсыз қалды. Ауыл халқы бірлесе уақытша өткел салып, сонымен амалдапты. Ал өзен арнасынан асса, тұрғындар жасаған өткелді су шайып жарамсыз болып қалатын. Анау жерде тұрба қойып су тасса былай неғып қиыншылық болды. Ол қиындықтың бәрі өтті. Сәттілігімен болып. Сол себептен бұл көпірдің жада тарихы көп. Небір кәрелеріміз аршадан салған ағаш көпірден. Міне шеті осы жақта. Екі жағын уыз жететіп, ол арбаман түсіп кеткендер де болған, шанаман түсіп кеткендер де болған, қыстың күні мұз қатып қалып, мұздың астына түсіп кеткен малдар да болған, адамдар да болған, ол қиындық болды. Сонан кейін осы көпірдің салынып жатқандығы. Бүгінде қиындықтар артта қалды, себебі көпір құрылысы қайта жалғасып, ел игілігіне берілді. Оның ені 12 метр болса, ұзындығы 36 метр. Нысанды қайта жөндеу үшін бюджеттен 37 миллион 300 мың теңге бөлінді. Көпірдің жалты жағына плитасы төлтелді де, екінші жағына биылғы жылға қарастырылды. Ол енді обастағы мәселелерін білмеймін, қаражаты дұрыс қарастырылмаған деп жандегі ұтып алған мекеме соттасып, бір-екі жылға жейін сот мәселесімен болды. Толығымен өндірілді ғой енді? Иә, сот толығымен өндіріліп, биылғы жылға қарастырылған қаражаты қарастырылып, өзінің жаңағыдай қандай сметалық құжатында қарастырылған болса, сол бойынша толық істеліп кетті. Қыс айларында, көктем айларында мына Балдыбірек өзеніміз тасып жатқан кезде осы ауыл тұрғындарына, оқушылардың барып келуіне қатты кедергілер жасалды. Міне қазіргі таңға пайдалануға берілді. Мектебіміз Қостөбелді мектебінде ол жерде де күрделі жөндеуден өтіп мектеп оқушылары қазір өз мектептерінде оқып жатыр. Тұрғындарды әбігерге салған апатты жағдайдағы мектеп болса, нысан 15 жылдан бері жөндеу жұмыстарын қажет еткен. Бүгінде мектеп күрделі жөндеуден өтті. Оқушыларды ғана емес, күллі елді мекен халқын әбігерге салған мәселе бітті, қиындықтар артта қалды. Қостөбе ауылының халқы сапалы мектепке жарғаны биыл ғана. Елді мекен балалары 2010 жылға дейін 3 бөлмелі қоржын үй іспеттес салынған ғимаратта білім алды. Ал 2010 жылы 3 қабатты жаңа нысанға көшті. Десе де ауыл халқының қуанышы көпке созылмады. Нысан бір жылдың ішінде апатты деп танылды. Себебі ғимараттың құрылысына жауаптылар жерді тегістеу кезеңін дұрыс жасамаған. Салдарынан ғимараттың бірінші қабаты отырып, қабырғасы жарылды. Төлебе аудандық сотының шешімімен мектеп асханасына кіріп шығуға шектеу қойылды. Осы мектеп бұрын салынғанда қадағалаусыз жақсы салынбаған әсерінен мектебіміз бір-екі жылдан кейін отырып қалды. Астынан су кетті. Труба жарылды,
астынан су кетип, отырып калды. Сосын балдарыбыз уақытша Каратөбе мектебине автобуспен катынады. Енді қазір мектебіміз осы башыларға, облыс башыларына және аудан башыларына көптен көп рахмет, тұрғындар атынан рахмет айтамын. Қазір балдарымыз осы жақын жерде келіп, жақсы білім алып жатыр. Ал соңғы 2 жылда оқу маусымында мектеп тіпті жабылып та қалды. Балалар көрші ауылға қатынап білім алуға мәжбүр болған. Елді мекен тау бауырында орналасқандықтан аймақтың қысы қатты. Салдарынан балалар сырқаттанып қалатын жайттар жиілеген. Көптеген кабинеттердің ахуалын көтермейтін. Оның ішінде оқуға тіпті кіруге болмайтын сынып бөлмелер болатын еді. Жаңағы дергезінде көтерілген дабылдың есебінен осындай мектебімізге үлкен күрделі жөнде өткізілді. Қазір мен өздеріңіз көріп отырғандағыдай, мынау заманауи ауылымыздың, мынау ауданымыздың бір түпкірінде орналасқан болса да, мектебіміз мынау қалалық мектептерге бергісіз мектеп болып шықты. 480 миллион алғашқы жаңағы жоба, сметалық жобада сол көрсетілген болатын. Кейінгісінде ұтып алған мердігер компанияныңке 438 миллион сондай еді. Күрделі мәселені шешу үшін республикалық бюджеттен қаржы қаралды. Биыл ақпан айында жөндеу жұмыстары басталып, тамыз айында бітті. Оған 438 миллион теңге бөлінді. Енді міне мектептің күрделі мәселелері шешілді. Нысанға газ қондырғысы орнатылды. Осылайша енді білім ошағы көгілдір отынмен жылынады. Мектептің сыртының барлығы толығымен сайдингпен қапталып шықты, металл сайдингпен қапталып шықты. Мектептің кіреберіс жеріндегі өздеріңіз байқағандай спорт алаңшасы бар. Ол жерді тегістеп, толық бетондап, жазғы ойын алаңшасы жасалтылды. Одан кейін бар мектептің ішіне келетін болатын болсақ, ішінара терезелер ауыстырылды, есіктер ауыстырылды. Одан кейін бар мектептің коридорларындағы барлық ішкі сабақ жұмыстары қайта жасалынды. Қайтадан қарылып, сыбағына дейін сүйтіп жағылып материалдары, одан кейін сырты боялып шықты. Мектептің одан бөлек жарық жүйесі, канализациясы, одан кейін бар едендері, мектептің асханасы, одан кейін мектептің шатырының біраз бөлігі ішінара жөнделді. Осылайша 536 тұрғыны бар Қостөбе ауылында жағдай оңалып келеді, ал елді мекендегі 150 балаға шақталған жалғыз білім ордасы балаларға есігін қайта ашты. Бұл Төлебе ауданындағы жалғыз жағымды жаңалық емес. Аймақта 2 бірдей су электр станциясы салынып жатыр. Осылайша төлебелік тұрғындар электр қуатынан таршылық көрмейді. Алғашқы нысан Төңкеріс ауылында орналасқан. Елді мекен іргесіндегі Белдіберек өзенінен электр қуатын алады. Нысан өз жұмысын бастаса, тұрғындарға жұмыс та табылады, әрі ауыл халқы электр қуатын арзан бағада тұтынады. Төңкеріс ауылының маңында өзенде қыратта бар. Су электр станциясын салуға мүмкіндік мол. Қазір 120 метр биіктікте су сақтайтын резервуар салынып жатыр. Оған 3-6 шақырым құбыр жолғанған. Жоғарыдан ылдилай аққан өзен суы төменгі құрылғы вентілін айналдырады. Одан электр қуатын алады. Су ары қарай Балдыберек өзеніне қайта қосылады. Ал мұндай процесс қоршаған ортаға ешқандай залал келтірмейді. Негізі бұл өзен таудағы қар суларының еруінен пайда болатын су. Соған қарай ағып атқан судың 30-35% пайдаланамыз, қалғаны өзен арнасында қалады. Иә, оборудование негізгі шетелден келеді. Қазір таңда жеткізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазан айының ортасында осы жерге келеді. Қазір мына арттарыңызда көрініп тұрған сол генератор орналасатын орын, соны дайындау жұмыстары жүріп жатыр. Қай елдің технологиясы қолданылады? Шетелді Германияның технологиясы. Ал мамандар негізінен қазіргі 6 адам Армениядан тартылып отыр бұл жұмысқа, негізгі мамандар. Олардың әбден тәжірибеден өткен мамандар. Оған дейін 24 ГЭС салған Арменияда. Арменияда бұл сала жақсы дамыған негіз, қатты дамыған екен. Станция құрылысынан Төңкеріс тұрғындарының ұтары көп. Қазірдің өзінде мұнда 10 адам жұмыс істейді. Егер нысан іске қосылса, 15 адам тұрақты жұмыспен қамтылады. Аймақ халқы төмен бағада электр қуатын тұтынбақ.
мен су электрстанция салу туралы осы 1-2 жыл бұрын ауыл әкімі шақырып алып, 5 ауылдың ардагер кеңестерімен ойласып, бізде осындай су электрстанция салсақ қайтеді. Қалай қарайсыздар дегенгізде бәріміз құптадық. Энергия көзі керек. Құдайдың берген мына Балдыбірек өзені ағып жатыр. Елдің ортасы басынан басталынады. Басына Қырғызстаннан келеді. Дарбаза арқылы өтіп ағып жатыр. Соның бойынан электрстанция салуға біз қуандық. Ол бірде бір адамға зиян жоқ. Қанша адамға жұмыс болады. Қанша адамға пайда келтіреді. Өзімізден шыққан энергия болғаннан кейін осы аумаққа, осы округке арзан бағамен де береді деген біз ойдамыз. Сол себептен біз ардагер кеңес төрағаларын бәрі жиылып, әкімнің алдында қол қойып бергенбіз. Салынсын деп. Сол сөзде тұрамыз. Салынғаны жақсы. Ел игілігі үшін не керек? Ауыл халқы бұл игілікті келер жылы көрмек. Қазір құрылыс алаңында бетон құйылуда. Құрылысшылар 1000 текше метр аумақтың 20% аяқтады. Мердігер нысанды 2025 жылдың 1 маусымында тапсыруды жоспарлаған. Жобалық құны 2 миллиард теңге болатын маңызды нысан Төле би ауданының инвестициялық әлеуетін арттырмақ. Мынау қазір Төле би ауданында өнеркәсіп саласында инвестициялық жобалар жүзеге асып жатыр. Қазір мына келіп отырғандарыңыз Тау энергия жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ауданға 2 миллиард теңге көлемінде инвестиция салып, қуаттылығы 3-2 мегаватт сағатына болатын өндірістік қуаттылығы су шағын су электростанциясының құрылысын бастады. Енді өздеріңізге белгілі, қазір мемлекет басшысының тапсырмасы осы өңірлерге инвестиция тарту, оның ішінде жеке қаражат есебінен инвестиция тарту өте өзекті мәселелердің бірі. Бүгінгі осы биылғы жылға біздің ауданымызға жалпы көлемде 36 миллиард инвестиция тарту көзделген болса, 8 айдың қорытындысымен 23 миллиард теңге инвестиция тартылып отыр. Оның ішінде 15 миллиардқа жуығы осы жеке инвестициялардың есебінен шығып отырмыз. Алдағы 9 айдың көлемінде 18 миллиардқа дейін жеткізу жоспарымызда бар жеке инвестицияның көлемін. Жалпы жыл соңына дейін 36 миллиард инвестицияның көлемін 36 миллиардқа жеткіземіз инвестицияның көлемін. Айта кетейік, су электр станциясы халықтың әлеуметтік жағдайына ғана емес, ауданның энергетикалық мүмкіндігіне де оң әсерін тигізеді. Құрылыс сәтті аяқталса, мұнда сағатына 3-2 мегаватт, жылына 18 миллион киловатт тоқ өндіріледі. Егер әр жанұя орта есеппен 200 мегаватт тоқ тұтынса, су электр станциясы 90 мың шаңыраққа электр қуатын береді. Тағы да құрылысы басталған су электр станциясы Сарқырама ауылында орналасқан. Мұнда қажетті ресурс бар, ал технология аз уақытта орнатылады. Осылайша аядай ғана ауылда электр қуат өндірілмек. Жоба сәтті жүзеге асса, тұрғындар одан еш ұтылмайды. Себебі, біріншіден электр қуат арзандайды, екіншіден ауыл тұрғындарына жұмыс табылады. Қазіргі нарықты көріп отырмыз. Біз шет мемлекеттерге тәуелді болып қойғанбыз осы электрсыман. Қазір міне Құдайға шүкір, Құдайға тәуба, өзімізден өнім шығайын деп отыр. Осындай жігіттерді қолдау керек, істесін жұмыс, бұның пайдасы болмаса ешқандай зияны жоқ. Қазіргі ауылдың тұрғындары көбісі де бұған өте қолдап жатыр, және де бізге қазір осы ауылдан біраз жұмысшы алып, оларды жұмыспен қамтимыз деп атқан уәдесі бар. Одан тағы бөлегі, қазір біздің каналды қолданып осыға су әкелген үшін бізге кішігірім спорт площадка соғып беремін деп уәде қылып отыр. Енді Құдай қаласа екі жақтама меморандумға қол қойып, соны іске асырсақ, нұр үстіне нұр болып кетеді. Алла жар болсын, істері алға бассын, керемет тірлік бұл. Нысан құрылысына 10-нан аса маман жұмылған. Олар қазір 35 метр биіктікте су резервуары мен тоқ өндіруші генераторға қажетті аймаққа бетон құйып жатыр. Бұдан соң Чехиядан әкелінетін технология орнатылады. Осылайша құны 1,5 миллиард теңге болатын нысан тәулігіне 2000 киловатт электр қуатын өндіреді. Біз өндіреміз. Одан кейін бұл мына жерде жанымызда подстанция бар. Сол подстанцияға мемлекетке береміз. Ал мемлекет оны өз біледі, қайда жұмсайды. Себебі бұл анау немес жаңадегі бір жерге топтап алып, анаған сатып, мынаған сататын, тек қана біз толығымен мемлекетке тапсырып отырамыз. Чехияға заказ беріп жатырмыз, себебі бұрынғы біздің басқа да жерде жасаған осындай гидроэлектростанцияларымыз бар, бірақ ол жердегі мынау Ресейдің аппаратурасы тұғын. Ол жақта бір 700 киловатттың көлемінде ток шығарып жатыр. Яғни ол жерде 1300-1200 шығаруға мүмкіндік бар еді. Біз енді арзан деп ресейдікін қойғанбыз. Ал биыл болса Чехиямен келісім шарт түзіп, сол жаққа біз қаражатымызды құйып қойдық. Енді олар бізді күтіп отыр. Қашан болса біз әкеліп орнатамыз деп. Бірақ күнделікті олармен ақылдасып отырмыз.
Айта кетейік, елімізде энергетика саласында жағдай күрделі. 2029 жылға қарай энергия тапшылығы 3 гигаваттан асуы мүмкін. Елде электр өндірушілер тапшы, су және жылту электр стансаларының дені 60 жыл бұрын салынған. Соңғы 5-10 жылда еліміздегі энергия қажеттілігі бірнеше миллиард киловаттқа жеткен. Бұл көрсеткіш 2030 жылға қарай сағатына 13 миллиардтан асуы мүмкін. Ал ел экономикасы дамуы үшін энергия жеткілікті болуы шарт. Қазір Қазақстан жетпейтін қуат көзін көрші елдерден тасымалдап отыр. Энергетика саласында шетелдерге тәуелділікті жою үшін өңір-өңірде аудан аймақта шағын станциялар салынуы қажет.